он екінші сәуір қазақстанда ғылым саласы қызметкерлерінің күні ел бойынша олардың саны жиырма екі мыңнан асып жығылады соңғы екі жылдың ішінде секторға бағытталған қаражат екі есеге өсіпті биыл идеяларды іске асыруға сексен миллиард теңге қойылған. ерекшелігі сол бюджетті бөлуге ғылымдардың өзі қатынасады жұмсалған қаражат желге ұшып жатқан жоқ ғылым саласының соңғы басты жаңалығы коронавирусқа қарсы отандық вакцина одан бөлек бүгінде елу ірі бағдарламалық ғылыми жоба жүзеге асырылып жатыр ұлым туралы заңға үлкен жылдар бойы шешілмей келген мәселелерді шешуге арналған тиісті өзгерістер енгізілді ғылыми ұйымдардың ә, материалдық ахуалы ә, күрт төмендеп кеткен сол бойынша үлкен үлкен қомақты шаралар қабылданып жаңа заманауи лабора... зертханалар басқа қондырғылар сатып алынды біздің еліміздің ғылыми қызметкерлерінің жағдайына байланысты үлкен ә, шаралар қабылданып қазіргі таңда ә, біздің ғалымдарымыздың саны тіпті соңғы екі жылда жас саны бір мың адамға өсті любая фундаментальная наука ғылымның кезгелген бағыты ертеме кешпе өз нәтижесін беру өтейіз. яғни мемлекетпен бағытталған қыруар қаражаттың қайтарымы болу өтейіз. ол заманауи технологиялар препараттар мен өнімдер осайша салылар дамып еліміздің экономикасы көтеріледі ғылым экономиканың негізгі қозғалтқышына айналуы жет.